Қайырлы таң, ақтөбеліктер. Бүгін эфирімізді әрмен қарай тағы да жалғастырамыз. Жаңадан қосылып жатқан көрермендер болса, біздің бүгінгі тағы керемет қонақтарымыз Меруерт Зиябілова, Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медицина университетінің оқытушысы, және сонымен қатар Айзада Меңжанова, Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медицина университетінің оқытушылары. Қош келдіңіздер, қыздар. Көңіл күй қалай? Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Өздеріңіз таныстырып өтіңіздер тағы да көрермендерге. Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медицина университетінің қалыпты және топографиялық анатомия мен оперативті хирургия кафедрасының оқытушысы Айзада Меңжанова Канатқалиевна боламын. Мен де осы Батыс Қазақстан мемлекеттік медицина университетінің қалыпты және топографиялық анатомия мен оперативтік хирургия кафедрасының оқытушысы Зиябілова Меруерт Ғаниқызы. Қош келдіңіздер эфирге, қыздар. Енді жақында Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медицина университетінде мейірімді жүрек атты қайырымдылық акциясы өткен екен. Қайырымдылық шарасы қалай өтті? Бізде 9 сәуір күні мейірімді жүрек атты қайырымдылық акциясы өтті. Қайырымдылық акциясы өте жоғары деңгейде өтті. Оған бізде 200-ден астам студент өз үлестерін қосып қатысты. Сонымен қатар бізде әртүрлі кафедралар, яғни ғылым департаменті, микробиология, сонымен қатар жедел жәрдем, дантист және биофизика секілді кафедралар өз үлестерін қосты. Осының арқасында студенттер мен профессорлық оқытушылық құрамның ұйымдастыруымен өткен қайырымдылық акциясы өте жоғары деңгейде өтті. Керемет. Енді студенттер қолөнер бұйымдарын сатқан екен, сол қайырымдылық орында. Қандай ерекше қолөнер бұйымдары болды? Оларды кімдер сатып алды? Әрине біздің студенттер осы мейірімді жүрек акциясы болатын хабарландыруды естігеннен өз үлестерін белсенді түрде қосты. Енді қолөнер бұйымдарын, ұлттық бұйымдарды, яғни айта кететін болсақ, сырға, шекелік, алқа және білезік секілді әшекей бұйымдарын, тоқыма бұйымдарын және де тәтті бәліштерін пісіріп алып келді. Ол сатып алған енді өз студенттер сатып алды, және осы оқытушылық профессорлық құрам университеттің сатып алды, және осы сатып алу арқылы арнайы қаражатты жинадық. Енді сіздер қайырымдылық шарасынан түскен қаражатты жаңағы өздеріңіз көп балалы отбасы, мына қазіргі таңда жетесіздер отбасына аударған екенсіздер. Олар қалай қабылдады осыны? Неліктен осы отбасын таңдап отырсыздар? Біз осы мейірімді жүрек атты қайырымдылық акциясынан өткен қаражатты осы жетесіздер әулетіне демеушілік мақсатында өзіміздің шын ниетімізбен табыстаған болатынбыз. Ол енді қаламызға үлгілі, барлығы білетін отбасы болып табылады. Ол отбасы қазіргі таңда 28 бала тәрбиелеп отырған үлгілі отбасы, үлгілі өнерлі отбасы. Осы біздің мейірімді жүрек атты қайырымдылық акциясын ашылу салтанаты кезінде осы жетесіздер әулетінің балалары шашу ансамблі бізге осы шарамызды ашып берген болатын. Және жетесіздер әулеті өзі өнерлі отбасы, қазіргі таңда балаларын өнерге баулып отыр. Және енді қаламызға үлгілі отбасы болғандықтан, 28 бала тәрбиелеп отырғандықтан, осы үлгілі отбасыға өзіміздің қайырымдылық акциясынан түскен қаражатты демеушілік мақсатта өзіміздің шын ниетімізбен табыстаған болатынбыз. Көзқарас ол кісілердің қабылдауы қалай болды? Өте жақсы қабылдады. Олар енді 28 бала тәрбиелеп отырғасын, ондай осындай шаралар көп, осындай шараларда көп қонақ болатыны, осындай көмек қолы созылады, шақыртуларды жақсы қабылдады, дұрыс қабылдады. Осы енді шаралар университетте жиі өтіп тұра ма осындай шаралар? Жиі өтіп тұрады. Атап айтатын болсақ, осы біздің қалыпты және топографиялық анатомия мен оперативті хирургия кафедрасының ұйымдастыруымен дәл осындай акция, мейірімді жүрек атты акциясы 2013 жылы, 2017 жылы және осы 2025 жылдары, яғни қайталанып өткізілді. Сонымен қатар кафедра осы өз көмектерін созған Зайсан мектеп интернатына, Үміт балалар үйіне және де осы Қуаныш дыбысты атты ұйымға өз көмек қолдарын созылды. Енді осы студенттердің белсенділігі қалай осындай шараларға, және қандай шаралар студенттерге ұнайды, қандай ұсыныстар түседі мысалы? Бізде енді студенттер осындай шараларға өте белсенді қатысады. Біз енді оқу процесінің күрделілігіне қарамастан
студенттер өздерінің уақытын тиімді пайдалану арқылы шараларға белсене қатысады. Сонымен қатар тек осындай қайырымдылық акциясы емес, спорттық шараға және ғылыми үйірмелерге, ғылыми конференцияларға олар өте белсенді қатысады. Және бізде университетіміздің жанынан құрылған волонтерлық ұйымдар да бар. Осы студенттердің өзінің жаңағы ұсынысымен құрылған студенттер, сондай ұйымдар қазіргі таңда өте белсенді жұмыс жасайды. Жан жақты деген. Жан жақты, иә. Өздерінің ұсыныс талаптары бойынша құрылған, иә. Енді кез келген шараны ұйымдастыру үшін біріншіден ол үлкен бір ұйымшылдық керек, әрине ауызбіршілік керек. Студенттер уақытты қалай үнемдейді? Жаңағыдай айтып жатсыздар ғой, енді сабақ бар, жаңағы қай уақытта олар? Кешкілік уақытта ма әлде? Әрине енді біздің оқу бағдарламамыз өте күрделі. Оған қарамастан студенттер өз уақыттарын үнемді пайдаланады. Өйткені енді біздің университетте тек оқумен қатар студенттік ғылыми үйірмелер бар. Сабақтан тыс арнайы үйірмелерге барып жұмыс жасайды студенттер. Сондықтан ол студенттер бізде уже дайын, кез келген жағдайда өз үлестерін, көмек қолдарын созуға дайын тұрады. Яғни ұйымшылдықпен осы кешегі біз өткен мейірімді жүрек атты акциясынан хабарландыру бергеннен ақ ұйымшылдықпен өз сұрақтарын қойып, біз қалай не алып келе аламыз, өз үлесімізді қалай қоса аламыз деп өз белсенділіктерін танытты, ұйымшылдықтарын көрсетіп. Яғни біздің студенттер өте жан жақты және кез келген осындай шараға өз үлестерін қосуға дайын тұрады. Қуантарлық жағдай, өте әрине қазіргі жастардың белсенділігі, ауызбіршілігі. Енді осы универдің қабырғасында қазіргі таңда қандай жаңалықтар болып жатыр? Енді біздер осы 9 сәуір күні ұйымдастырылған қайырымдылық акциясын ойдағыдай аяқтадық. Осы қазіргі университеттің қабырғасында бізде 10 және 30 сәуір аралығында Ұлы жеңіс, ерлікке тағзым, ұрпаққа үлгі атты іс-шара ұйымдастырылып жатыр. Оның аясында бізде ұлы соғыс ардагеріне хат және ұлы жеңістің 80 жылдығына арналған сурет байқауы өткізілуде. Осы байқауға бізде университетіміздің профессорлық оқытушылық құрамы, сонымен қатар студенттер қатысуда. Ол шараның қорытындысы 5 сәуір күні жарияланып, одан енді мамыр айында осы ұлы жеңіс күніне арналған мерекелік шара өткізу жоспарлануда. Алда қандай тағы жоспарлар бар? Сонымен қатар. Сонымен қатар енді бізде қазір оқу жылын қорытындылап жатырмыз ғой, енді келесі жылға жоспар құрылуда. Енді жоспарлар көп дейсіз ғой. Жоспарлар көп енді бізде. Өздеріңіз енді қыздар сабақ беретін кафедра несімен ерекше? Енді барлық кафедралардың өзінің ерекшеліктері бар. Біздің қалыпты және топографиялық анатомия оперативтік хирургия кафедрасының ерекшеліктері сабақ өту барысында біздің кафедрада ылғалды препараттармен сабақ өту жүргізіледі, және де арнайы интерактивтік тақталар, Пирогов, Анатомаж деген интерактивтік тақталар қолданылады сабақтың барысында. Және де біздің кафедрада жалпы университеттің музейінен бөлек арнайы анатомиялық музей бар. 2 бөлімнен тұрады. Ол тірек қимылдық демонстрация бөлімі және ішкі мүшелер бөлімі деген музей орналасқан. Бұл музейге осы Ақтөбе қаласының мектептерінен, жоғары оқу орындарынан және де басқа мамандық иелерінің қонақтар келіп тұрады. Тіпті басқа қалалардан да келіп, арнайы осы музейді көруге келуші қонақтарымыз бар. Енді қыздар, өздеріңіз тағы осы универ жайлы айтарларыңыз болса, қосарларыңыз болса айтып отырсаңыздар. Қазір таңда қандай іс-шаралар студенттерге болашақ медицинаға тапсырам деген абитуриенттерге айтарларыңыз болса? Бізде енді қазіргі таңда осы жаңағы өзге ұлт өкілдері де оқиды, енді бізде білесіздер. Олар енді олар екі топ болып келеді бізге. Осы бірінші топ осы аптада өздерінің жаңағы оқу бағдарламасын бірінші курстың жаңағы анатомия сабағын аяқтайды. Одан алдағы аптада екінші топ сабақтарын бастайды, ал басқа факультеттер енді осы сәуір, мамыр айларында олар уже жылды қорытындылап аралық бақылауға, емтиханға өз дайындықтарын бастап кетті. Соған қарамастан осындай сабақ барысында өткізілетін мейірімділік шарасына, сосын ұлы жеңіс күніне арналған шаралар, оған енді дайындық басталып кетті. Әрине бізде соған енді осы аралық бақылау, емтиханға қарамастан өз үлестерін қосып
қолдау білдіріп енді үлгеріп жүр. Ал енді қыздар, осы шараларыңыз жиі өте берсін. Сіздерге тек жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін. Ауызбіршіліктеріңіз тек бір болсын. Осы эфирге келіп, өздеріңіздің керемет сұхбаттарыңызбен бөліскендеріңізге көп рахмет. Енді біздің көрермендерге, таныстарыңызға, әріптестеріңізге сәлемдемелеріңіз болса. Сіздерге де үлкен рахмет. Осындай таңғы шоу бағдарламасына шақырып, бізді қонақ қылып жатсыздар. Енді бізді көріп отырған ұйым мүше ұжым қалыпты кафедра анатомиясына ұжымымызға, сосын осы мейірімді жүрек атты қайырымдылықты дейсіз ғой, ұйымдастыратын. Солардың жаңағы кім ұйымдастырады жиі? Жастар ма? Иә, жастар. Енді бізде жетекшімізден осындай өткізілу керек деген, өткізейік деген секілді ұсыныс болады. Енді оны ары қаратай алып кетіп ұйымдастыратын әрине біздер, жастар, студенттердің қолдауымен сол кісілерге, сол қыздар, жігіттерге үлкен шараларды жасап ойдағыдай аяқтаймыз. Енді студенттер бізде өте белсенді, енді тек қана жақсы оқып қана қоймай, жаңа Меруерт ханеңіз айтып кеткендей, уақыттарын тиімді пайдаланып, осындай шараларға тек болады деп хабарландыруды естіген бойда келіп, қандай көмек керек, не істей аламыз деп солай өздерінің ұсыныстарын білдіретін белсенді студенттер бізде енді жетерлік. Сол жағдай бізді енді қуантады. Керемет, рахмет, жиі келіп тұрыңыздар. Рахмет. Ал әрмен қарай жарнамадан кейін жалғастыратын боламыз.